Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldına kelgen adamdı ümitin jalgagan dedi qo. Qorqutpagan. Endi bizning adamlarning özü onsuz da önjürge tüsüp tursa, men oğa man endi osı molda meni qutqarama desem, men de sen de ölesin endi dayındal. Dep ümitin ar qaray onu ümitin üssem. Sadan keyin ol özü bir şara bası ek qavat aynalıp kelgen adam oğan eng aytatımız Quday tamaq berdi, sadaqa berdi. Sadan keyin tağı barın alıp, qaltasınasın qağıp alıp, sadan keyin onu jibersem. Оған көп ақылдың керек жоқ деп ойлаймын мен. Оған жа орыса берсең жеткілікті. Сондықтан юмор болу керек шығар. Бірақ мен соңғы кездегі көп тарап кеткен юморларым бұл TikTok әлеміндегі юморлар еді. Өйткені сол жастардың бетін бұру үшін соны талдануға мәжбүр болдым. Өйткені бірінші кезде қосқанымда мені небәрі 100-200-ге дейін адам тыңдайтын. TikTok'ta. TikTok'ta. Жай ғана айтып, жаңағы бүйтіп, қабағымды шытып айтқан запистерім әлі де тұр. Бүйтіп, қабағым шытып, мына серьезный болып айтқандағым ғой енді бір. Тек қана серьезный. Содан кейін ананың түрінің өзіне адам шошиды да. Қазір жылап жіберер ме, қазір жылап жіберер ме дегендей, жылатып жіберер ме дегендей. Содан мен алдым да, жоқ, бұлай болмайтын шығар деп арасына қалжың қосып отырып, пайғамбарымыздың өзінің өмірінде бірнеше қалжыңдары бар. Бірақ дін ойынға айналып кетпеу керек. Мәселе осыда.